Армысыздар, қадырмен дағайын, Алау телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары. Бүгінгі күні экстремистік бағыттағы үнпарақтар, жалпы кітапшалар Қостанай өңірінде осындай бір кітапшаларды терісіне бағыттағы ақпараттарды тарату жиелеп кеткен екен. Осылай деп Қостанай облыстық дін істері басқармасы дабыл қағуда. Біз бүгінгі хабарымызда діни сауаттылық және экстремизмге жалпы діни сауатсыздыққа қарсы күрес Қостанай өңірінде қалай жүруде, осы жөнінде мәлімет береміз. Ал бізбен бейне байланысқа шығып отырған Қостанай облыстық дін істері басқармасының бас маманы Сапарғали Әбдеев мырза. Сапарғали ағай, саламатсыз ба? Бізбен бейне байланысқа шығуға уақыт тапқаныңызға алғысымызды білдіреміз. Жалпы өздеріңіздің осы басқарманың ақпараты бойынша теріс бағыттағы үнпарақтар, кітапшалар тарату Қостанай өңірінде осындай фактілер соңғы уақытта көбейген екен. Бұл ретте не айтасыз? Қазіргі уақытта мынау дін істері басқармасының тарапынан интернет желісінде, әлеуметтік желілерде мониторинг жүргізіліп отырады. Осы мониторинг жүргізу арқылы нәтижесінде азаматшалардың әлеуметтік желілерінде мынау экстремистік материалдардың сақтау, оларды жүктеу фактілер анықталып, соның нәтижесі бойынша бүгінгі уақытта Қостанай облысы әкімдігінің дін істері басқармасымен 9 хаттама, әкімшілік құқықтық хаттамасы толтырылып, сот органдарына жіберілді. Сот органдарының шешімімен осы 9 әкімшілік материалдар бойынша тиісті айыппұлдар салынып, жаңағы әлеуметтік желілерде сақталған материалдар экстремистік, оларды жою жөнінде шешім шығарылды. Алып қарайтын болса, бүгінгі әкімшілік құқықбұзушылықтардың айыппұлы бұл 50 есептік айлық көрсеткіштен 100 есептік айлық көрсеткішке дейінгі белгіленген. Қазіргі мынау Қостанай облысының тұрғындарына, азаматтарға, азаматшаларға негізінен айтатынымыз, мынау алдын алу бағытында құқық бұзушылыққа жол бермеу бағытында айтатынымыз, әлеуметтік желілерге немесе интернет ресурстарға мынау экстремистік, террористік бағытта насихаттайтын немесе соттың шешімімен экстремистік, террористік материал болып танылған үнпарақшаларды, немесе ақпараттарды, тағы басқа да там материалдарды жүктеуге бұл қажеті жоқ деп ескертеміз. Өйткені бұның одан ары жауапкершілікке тартылатын дығы жөнінде заңында белгіленген. Егерде осындай ақпараттарды, үнпарақтарды, мәліметтерді, материалдарды жүктеген жағдайларында тиісті шаралар қолданылады. Сонымен қатар әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің баптарына сәйкес, егерде бұндай шараларды, бұндай жаңағы материалдарды, ақпараттарды жүктеген жағдайда бір жылына 2 рет өшіру жүктеген жағдайда бұл жаңағы айыппұл есеп көрсеткіштері одан әрі ұлғайтылады. Бұл осындай ақпараттар тарататын кімдер көбіне, оларды қайдан алады? Бұл ақпаратты тарататындар қазіргі осы 9 факті бойынша айтып өтетін болсақ, осы Қостанай қаласының тұрғындары, оның ішінде Ресей Федерациясының азаматы осы Қостанай облысында тұрып отырған. Енді бұлардың ішінде діндар азаматтар да бар болуы мүмкін. Негізінен бұлар ақпараттың материалдарды қандай да бір басқа сайттардан, басқа әлеуметтік желілерден өздерінің жаңағы ВКонтакте, жаңағы басқа да WhatsApp өзінің мессенджерлерінде, әлеуметтік желілеріне жүктеу арқылы мәліметтер жинақтау ма, әлде басқа бағытта өздері жүктейді. Осы жүктелген материалдар өздерінің жаңағы әлеуметтік желілерінде сақталып тұрады.
Бұл экстремистік материалдарды сақтау фактысы бабы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 453-ші бабында көрсетілген. Соттың шешімімен жаңағы экстремистік, террористік немесе алауыздық тудыратын материалдарды сақтауға жол берілмейді деген. Тарату жолдары қалай таратады олар? Әлеуметтік желі арқылы тарата ма? Мысалы, бір фактын алып қойған болсақ, осы Қостанай облысында тұрған Ресей Федерациясының азаматы WhatsApp мессенджері арқылы діни материалдарды таратқан. Бұл экстремистік материал емес, діни материалдар. Жаңағы Қазақстан Республикасының заңдарына қайшы келетін, жалпы әкімшілік құқық туралы кодексінің 490-ші бабы бойынша діни материалдарды, діни ақпараттарды, діни әдебиеттерді таратуға тек қана жаңағы ғибадат үйлерінің аумағында немесе жергілікті атқарушы органның рұқсаты берілген орындарда немесе жаңағы сату орындарында таратуға болады. Ал басқа жағдайларда жаңағы мессенджер WhatsApp арқылы болсын діни материалдарды тарату бұл заңға қайшы. 490-ші әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 490-ші бабы бірінші тармақ және үшінші тармақшасы бойынша 50 айлық есептік көрсеткішінде әкімшілік айыппұл қарастырылған. Расында да біз мысалы тарап бәрібір қазіргі уақытта WhatsApp мессенджерінде топтар бар, өзінің бір достардың тобы немесе өздерімен бір бірімен араласатын топтар немесе жақындарының топтары деген сияқты. Осы топтарда діни материалдарды, діни әдебиеттерді, діни дәрістерді, лекциялар дейміз ғой. Тағы да басқа материал, оның ішінде тыйым салынған материалдарды таратуға, тарату бұл заңға қайшы. Сондықтан бұл мәселелерде, тарату мәселесінде діни материалдар өте сақ болу керек. Расында да біз кейде пойызда, пойыздың ішінде осындай діни ақпараттарды таратушыларды кездестіреміз, иә? Өздерінің сол пойыз жолаушыларына таратып жатқан. Бұл да заңға қайшы ғой. Жалпы пойыз қоғамдық орын, пойыз мысалы несі қоғамдық орын. Жалпы қоғамдық орында діни материалдарды тарату бәрі заңға қайшы. Тек қана діни материалдарды Қазақстан Республикасының қолданыстағы заңына сәйкес діни материалдар, діни әдебиеттер тек қана жаңа атап өткенімдей ғибадат үйлерінің аумағында, бұл мешіттер, шіркеулер, құдайға құлшылық ету үйлері, сонымен қатар жергілікті атқарушы органның шешімімен бекітілген тұрғын жайлар. Сауда орындары болуы мүмкін, немесе кітап дүкендері болуы мүмкін, рұқсат алған кітап дүкендері ғана. Осындай мекен жайларда, осындай тұрғын жайларда, рұқсаты бар тұрғын жайларды таратуға болады. Мысалы, Қостанай облысы бойынша Ахмет Байтұрсынов атындағы кітап үйінің рұқсаты бар діни кітаптарды сатуға. Қажетті облыс тұрғындары осы кітап үйінен келіп, өзіне қажетті кітаптарды, басқа да материалдарды алуына болады. Немесе ғибадат үйлерінің аумағында діни тиісті діни кітаптар бар. Осы діни кітаптарды құрамын сіздер тексересіздер ме? Тексеруге құқықтарыңыз бар ма діни кітаптарды? Мәселен, сатуға рұқсат алу керек дедіңізге, белгілі бір орында діни кітаптарды негізінен рұқсат берілген діни кітаптар Қазақстан Республикасы Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің дін істері комитетінің дінтану сараптамасынан өту керек. Содан кейін барып жаңағы таратуға, сатуға рұқсат беріледі. Сонымен қатар мысалы діни кітапты жаңа қолданыстағы заңға сәйкес шетелден діни кітаптарды кіргізудің өзі бұл жаңағы тиісті сараптамадан өткеннен кейін барып Қазақстан Республикасының аумағына діни кітаптардың одан ары кіруіне рұқсат беріледі.
діни сараптамадан өтпей тұрып, өтпеген жағдайда қандай да бір діни кітаптардың, діни әдебиеттердің республикамыздың аумағында таралуына жол жоқ. Түсінікті. Жалпы діни сауаттылықты арттыру жөнінде қазіргі жағдайда қандай жұмыстар атқарып жатсыздар? Қазіргі жағдайдағы жұмыстарыңыз қалындай, мынандай инфекция? Қазіргі бүгінгі жыл басынан бері халықтың мақсатты ұстаптардың діни сауаттылығын, діни құқықтық сауаттылығын көтеру мақсатында ақпараттық насихаттар тобы жұмысын атқаруда. Осы ақпараттық насихаттар тобының жұмысы күшімен жыл басынан бері 687 іс-шара жүргізілді. 31 мыңнан аса адамды қамтылған. Іс-шараның негізгі мақсаты бұл жаңағы мақсатты топтардың арасында діни құқықтық сауаттылықтарын көтеру, Қазақстан Республикасының дін саласындағы мемлекеттік саясатын түсіндіру, дін саласындағы заңнамалар мен құқықтық актілердің нормаларын, негізгі жағдайларын түсіндіру, сонымен қатар экстремистік, террористік алдын алу, деструктивті діни ағымдардың жағымсыз мазмұндарын түсіндіру бағытында жүргізіліп отыр. Енді қазіргі жағдайға коронавирус инфекциясына байланысты, карантиндік жағдайларға байланысты, былтырғы жылмен осы уақытпен алып салыстырып қарағанда, былтырғы жылмен біраз енді төмендеу. Өйткені қазіргі жағдайда халықты жинап жаңағындай ақпараттық насихаттау, ақпараттық түсіндіру жұмысын жүргізу көбіне рұқсат етілгеніне байланысты былтырғы жылмен алып қарағанда қысқарылған. Құрметті көрермендер, осы тақырыпқа әзірленген бейне материалымыз бар еді, соған назар аударайық. Қостанай облысында діни қызмет саласындағы заң бұзушылықтардың саны артты. Егер өткен жылдың тамыз айының басында осындай 5 факт анықталған болса, биыл олардың саны 9-ға жетті. Қостанай облысында уақытша тұратын Ресей Федерациясының азаматы ВКонтакте әлеуметтік желісінде экстремистік материалдарды орналастырған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Әлеуметтік желілерде экстремистік материалдарды орналастыру және сақтау үшін Жітіқара қаласының тұрғыны да жауапқа тартылды, дейді Қостанай облысы әкімдігінің дін мәселелері бойынша басқармасының бас маманы Сапарғали Абдиев. Бұл маусым мен шілде айларының мысалдары. Заң бұзушылардың әрқайсысы айыппұлмен жазаланды. Заңға сәйкес ол 138 мың теңгеден басталып 277 мыңға дейін жетеді. Экстремистік материалдардың таралуына қарсы күрес интернетте, танымал мессенджерлер мен әлеуметтік желілерде жиі жүргізілуде. Бұл жерде қылмыс жасаушылар ұшырауы мүмкін негізгі қауіп тобы жастар. Нәтижесінде биыл жарияланған 3000-нан астам материал қазірдің өзінде экстремистік деп жарияланды. Бірақ мемлекеттік органдар тұрғындармен түсіндіру әңгімелерін жүргізудің мүмкіндігі аз болды. Мұның бәрі пандемияға байланысты қойылған шектеулерге байланысты. Жыл басынан бері 317 мыңнан астам адамды қамтыған 687 ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Коронавирустық инфекцияның таралуына байланысты. Әрине, былтырғы жылмен салыстырғанда азайды. Көптеген адамдар қатысуымен бұқаралық шаралар өткізуге рұқсат етілмейді, дейді Қостанай облысы әкімдігінің дін мәселелері бойынша басқармасының бас маманы Сапарғали Абдиев. Енді олар интернетте алдын алу туралы сөйлеседі. Облыстық департамент әлеуметтік желілерге 700-ден астам түсіндірме материалдарын орналастырды. Алдын алу роликтері экрандарда таратылды. Карантин алынып тасталғаннан кейін қауіпті топтармен тікелей байланыс орнатуға болады. Содан кейін ұйымдардың жұмысшы ұжымы мен жастар үшін профилактикалық кездесулер ұйымдастырылады. Осы уақытта адамдардан діни сипаттағы барлық экстремистік насихат туралы мұқият ойластырып, оны бөлімге хабарлауды сұрайды. Егер бұл діни қызметті қажет етсе, діни әдебиеттерді белгілі бір жерлерде тарату, тыйым салынған материалдарды орналастыру, тарату болса, сіз Қостанай облысы әкімдігі дін істері дирекциясының сенім телефонына немесе 39-23-74 телефонына жүгіне аласыз, дейді Қостанай облысы әкімдігінің дін мәселелері бойынша басқармасының бас маманы Сапарғали Абдиев. Басқармада адам кездесуі мүмкін діни сипаттағы барлық сұрақтарды анықтауға көмектеседі. Сондай-ақ діни мәселелерді зерттеу орталығына немесе діни қызметкерлерінің дәстүрлі өкілдерінен түсініктеме алуға болады. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінгі бізбен бейне байланысқа шығып отырған Қостанай облыстық дін істері басқармасының бас маманы Сапарғали Абдиев. Сапарғали мырза, әңгімемізді ары қарай да жалғастырамыз. Енді сіздер түрлі бағытта, сіздер
терісіне ағымдармен күресесіздер. Оларда әрине түрлі құйтырқы әрекеттер табады. Олар өздерінің мүдделерін халықтың арасына таратқысы келеді. Бұл жағдайда енді не айтасыз халыққа? Себебі біз сенгіш халық дейміз, иә, кез келген ақпаратқа сеніп қалады. Әсіресе қазір әлеуметтік желі 100% ашық. Облыс тұрғында бұл жерде айтып өтетін болсақ, енді қазіргі әлеуметтік желілер бар, интернет желісінде көп деген түрлі діни болсын, басқа да болсын ақпараттар, мәліметтер баршылық. Халықтың арасында қазіргі жаңағы интернет үшін мүмкіндігінің шектеулігіне байланысты, аса көптігіне байланысты халықтың арасында, тұрғындардың арасында, оның ішінде жастардың арасында қызығушылық болуы мүмкін. Бір қандай да бір өзінің сұрағына жауап іздеу мақсатында, немесе мәліметтер іздеу мақсатында, өзінің бір білмей тұрған ақпаратты дұрыс па, бұрыс па деген мақсатта. Сондықтан бұл мәселелерді анықтау барысында интернет желісінен және де басқа да әлеуметтік желіден өзінің сұрақтарына жауап іздеуді біз атап өтерек, өте сақтықпен, өте қандай да бір мәліметтің дұрыстығына байланысты жауап іздеу керек. Негізінен жаңағыдай интернеттік желіден ақпараттың алып қажеттілігі шамалы, өйткені интернет желісіндегі ақпараттың ол дұрыс бұрыстығын нақты сіз біле алмайсыз. Сондықтан егер діни тұрғыда, діни мақсатта, діни өзіміздің сұрақтарыңызды жауап іздегіңіз келсе, тиісті ресми діни бірлестіктің өкілдеріне, немесе ислам танушы, теолог, және дін танушы мамандарға жүгінген дұрыс деп ойлаймыз. Сонымен қатар Дін істері басқармасының қарамағында діни проблемаларды зерттеу орталығы ведомстволық бағынышты мекемесі бар. Осы мекемеде теолог, ислам танушы, дін танушы мамандар қызмет атқарады. Сонымен қатар Дін істері басқармасының да сенім телефоны 39 20 74 сенім телефоны жұмыс істейді. Тиісті, егер қандай да бір құқық бұзушылық, немесе бір азаматтың, азаматшаның қандай да бір діни бірлестіктің қызметінен зардап шеккен жағдайда осы телефондарға хабарласып, тиісті мәліметтер алуына болады, мүмкіндік бар. Жалпы естіп жатамыз, жыл басынан бері бірнеше сайт жабылған, иә, осы терісіне бағыттағы ұйымдарды насихаттаған үшін. Осы жөнінде не айта аласыз? Жыл басынан бері енді облыс бойынша біз жаңағы басында айтып өткенімдей діни экстремистік, террористік бағыттағы осы материалдардың тарату бойынша жаңағы әкімшілік құқық бұзушылық туралы нелеріне, шараларына тартылды соттың шешімімен. Бұл да жаңағы экстремист, террористік, жаңағы теріс ағымдардың идеологиясын немесе олардың несін жақтау жөнінде ғой. Ал жалпы облыс бойынша енді халықтың арасында осы жат ағымдардың, жаңағы деструктивті діни ағымдардың жағымсыз мазмұнын, олардан сақтану, олардың қызметінен қорғану, немесе олардың бір идеологиясына ілігіп кетпеу мақсатында тиісті жаңағы түсіндіру, алдын алу шаралары жүргізіліп жатыр халықтың арасында, оның ішінде жастардың арасында. Иә, жалпы бүгінгі күні қанша діни бірлестік тіркелген Қостанай облысында? Жалпы бүгінгі күні Қостанай облысында 114 діни бірлестік тіркелген. Олардың 114-тің 35-і ислам бағытындағы, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының филиалдары, мешіттері аудан, қала және ауылдық жерлердегі. 34 діни бірлестік мынау православ бағытындағы діни бірлестіктер, 41 діни бірлестік мынау протестанттық бағыттағы діни бірлестіктер, 4 мынау католиктік бағыттағы діни бірлестіктер бар.
Және бір дәстүрлі емес дейді, Кришна қауымдастығының, сенім қауымдастығының діни бірлестігі қызметтерін атқарып жатыр. Қызметтерін атқарғанда ресми жаңағы әділет органдарында тіркелген өздерінің құрылтай құжаттарына сәйкес діни бірлестіктерін атқаруда, діни қызметтерін атқаруда. Енді қазіргі жағдайда алып қарайтын болсақ, қазіргі мынау карантин шараларына байланысты жаңағыдай онымен қатар бекітілген қауларға байланысты діни бірлестіктің қызметтерінде қазір жұмыс атқармайды қазір уақытта. Діни бірлестіктің жаңағы ғибадат үйлері жабық. Жалпы кез келген өзінің діни бірлестігін ашам деген ұйымға бүгінгі күні ешқандай да тосқауыл жоқ қой. Тек Қазақстан заңнамасына қайшы келмесе болды, солай ма? Тек қана әрине дәстүрлі діндер, мұсылман, христиан дінінен басқа, біздің облыста басқа да діндер тіркелген. Олардың тіркеу тәртібі қалай жүреді? Жалпы діни бірлестікті құру үшін қолданыстағы заңға сәйкес 50 бастамашы азамат болу керек. Құрамында, иә? 50 бастамашы, иә, 50 бастамашы азамат өзі осындай діни бірлестікті құруға бастамашылық болу керек. Осылардың 50 бастамашылығы, бұл жергілікті діни бірлестіктер осыны құру үшін осы 50 бастамашы азамат жинап, оларды тиісті 18-ге толған болу керек. Осы 50 бастамашы азаматты Қазақстан Республикасының азаматтары болу керек. Осындай талаптар сақталған жағдайда ғана әділет органдарында тіркеуден өте алады. Сонымен қатар бұл жерде бір жаңағы діни бірлестіктің негізгі қолданатын діни әдебиеттері. Ол діни әдебиеттер Қазақстан Республикасының заңдарына, құқықтық актілеріне қайшы келмеу керек. Тіркелудің алдында бұл діни бірлестіктің тіркелмес бұрын жаңағы құрылтай құжаттары, сонымен қатар діни әдебиеттері тиісті дінтану сараптамасынан өтеді. Дінтану сараптамасы оң қорытынды берген жағдайда ғана жаңағы 50 азаматы бар, содан барып әділет органдарына жіберіледі. Әділет органдарында тиісті тіркеуден өту керек. Осындай талаптар бар діни бірлестіктерді құру үшін. Жалпы енді халыққа айтар кеңесіңіз маман ретінде. Қазір түрлі бағыттар бар өзіңіз айтқандай. Оның терісі қайсы, дұрысы қайсы, ақ қараны ажырату да бүгінгі күні қиынға соғуда ғой. Себебі мұсылман дінінің өзінің бірнеше бағыттары бар. Халыққа ол сұрағандардың айтатын жағдай мынау нақты тура ақпарат ала білу керек. Оның дұрыс бұрыстығын тексере білу керек. Мысалы, интернет арқылы іздеген жағдайда қандай да ақпарат, ол ақпараттың анықтығын үйдегі үлкен азаматтармен, үлкен азаматшалармен ақылдаса білу керек. Мысалы, оның үшін жастарға осындай бүгін ақпарат алынды, бұл қандай? Оны сараптамадан, өзінің сараптамадан басқа да ақпарат көздері арқылы тексере білу керек. Бұл кім, қандай, неге қатысты? Сонымен қатар жаңағы ресми діни бірлестіктің өкілдерінен, сонымен қатар жаңа теолог мамандардан, дінтанушы мамандардан кеңес алып барып қане өзіне қажетті мәліметті алуына болады. Мысалы, енді көшеде, басқа да қоғамдық орындарда азаматтар, азаматшалар немесе жаңағы діни бірлестіктің аумақтарында азаматшалар жаңағы ақпарат беруге, өздеріне шақыруға ықпал жасауы мүмкін. Әсіресе жастарды. Ондай жағдайда қандай да бір кездескен адамнан, бейтаныс адамнан қандай да бір діни мәліметтер алуға, діни олардың егер бір жерге шақырса, бір орындарға, соларда еріп баруына өте сақ болу керек. Өйткені ол адамдарды сіз танымайсыз. Оның қандай көзқарасы бар, оның қандай пиғылы бар екені бізге белгісіз. Сондықтан өзіңнің жаңағы санасынан сараптап, тиісті мәліметтер алып, жинақтап барып қана бір шешімге келу керек. Түсінікті.
Сапарғали Мұрза, бізге берген уақыт аяқталып қалған секілді, сонтан да бізбен бейне байланысқа шығып, діни сауаттылық жөнінде, Қостанай өңіріндегі осы діни сауаттылық тарту жұмыстар жөнінде сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Ал құрметті көрермендер, еске салайық, бүгінгі бейне байланыс арқылы қонақта болған Қостанай облыстық дін істері басқармасының бас маманы Сапарғали Әбдиев болатын. Мен сіздермен келесі кездескенше қоштасамын, аман сау болыңыздар.